Бол, кір, бол. Бол, кір. Ай. Кір. Ай. Ит жай болмай ма еді? Ой. Мен түрмеге түстім. Ауылым, кешіріңдер, сендерді естіп тастап кеткеніме. Мына жақта Ықпайдың үйі тұр. Хотя бы кішкене жата тұрайыншы. Ё-моё. Қайдан ғана, не үшін? Ойбай. Хотя бы менде мыналар бар екен ғой. Ой, түкін, сендер мені жалғыздықтан құтқарасыңдар. Отыр. Көзіңе алмасам. Ойбай, не жап жоқ. Отырайықшы. Уф. Мә, қарам болып кеткен уже. Ой, жабылып кеттім. Ух. Сөйтіп қараңғы, бәрі мына светтер өшіріліп тұр. Ана жақтардың, соседінің үйлерінде бәрі ұйықтап жатқан сияқты что-то. Ой. Мен не келмей жатыр, ё-моё, не істеймін енді, ұйықтап алыппын ғой. Туалетке кірейінші кішкене. Ай, күшті отырдым. Қол жуайық. Опа. Енді душқа түсейік. Е, түкін, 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 не, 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 на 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 на, ой, на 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 на. Ух, түсіп алдым ғой что-то. На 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 на. Ух, болдым, түстім. Ашыңдар, ей, жарайды. Камера. Ё-моё. Сындырайын ба? Ой. Ой, ана жақтан бір пайда, ана жақтан байқау сынып қалған жақтан шықты. Таң атып отыр, мен мына істеймін дегенше жата тұрайын кішкене. И ойбай, ұйықтап кеттім ғой. Я, қой тұрайын, ё-моё. Ё, таң атып кеткен ғой. Туалетке кіріп алайық. Опа, кірдім. Қол жуып алайық. Ой, қанша күнге түсемін, ұмытып кеттім ғой. 4 күнге ма түскен шығармын. 4 күнге деппін ғой, бір жылға түстім ау мен. Точно, бір жылға түстім. Көмектесіңдер. Менде бір жылға түсті, менде бір ақ күн болды, енді екінші күнім түрмедегі. Не істеймін енді? Онда кроватьқа секіремін. Ой, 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 ой. Так, көмек. Көмектесіңдер. Опа. О, ассалаумағалейкум, бро. О. Келе жатқан сияқты жатып жүр. Е, менің біреуім қайда? О, опа. Так, келе жатқан сияқты. Жата тұрдым. Ө? А, жаңа келе жатқан тоқтап кетті. Мына жақта не дейді? Не дейді деппін ғой енді. Алайын өзіме. Что-то тексерген жоқ сияқты ғой мынаны. Тексеретін болса, жоқ болған еді. Так. Қалай көрем? Ой. Камераны алып тастаймыз. Тихоня. Опа. И опа, олар ештеңке білмей қалады. Камераны қоямыз, бірақ жоқ, қоймай ақ қояйық, ештеңе жоқ бізде. Е, түнде істеймін ау, кеттім. Түнде шейін жатып тұрайын. Жатудан басқа ештеңе жоқ. Жоқ, жатудан емес, бір кішкене тренировка, ойбай, тренировка жасап па. Ой. Так, приседание. Давай. Хоп, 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 хоп. Енді ойбай, тренировка жасап болды. Ой, жаңа буылып қойдым, содан кейін кішкене жаттым. Түн болды, түн болды, түн болды. Енді қашып қашып кету керек. Ешкім көрмей тұрған кезде қашайық. На всякий случай қойып кетейік. Қараңғы. Оға, су. Ух ты. Аналардың астынан шықтым. Ой, күн көрінбей жатыр маған. Ух ты, шығып кеттім. Жаңа ғана ана жерде болдым мен. Ал енді қашып кетейік. Жүгір. Жүгір. Е, анау қашып барады. Ұстаңдар. Аналар келе жатыр. Ұстаңдар. Жүгір. Бол, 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 бол. Бол. Ұстаңдар. Ұстаңдар. Ей, сендер қаяққа келатсыңдар? Біз ананы ұстаймыз. А, а, бара беріңдер. Ұстаңдар. Е, ана біреудің үйіне кіріп кетті. Тығылайын. Так, аш есікті, а то қазір сындырамыз есікті. О, не? Сындырамыз есікті. Ё. Сейчас сындырамыз. Бол, аш есікті. Пофиг. Қой, қой. Аш. Сол, аш дедік қой. Ай, мен. Ай, мен. Сіз ондай комнатаңызға барыңыз, ал біз сіздің үйіңізден обыск іздеу керекпіз анау адамды. Жарайды. Ойбай, достар. Ой. Қашып кеттім. Дедім ғой саған. Қашқанды көрсетемін қазір. Сен болды. 2-3 жылға қамаласың. Жоқ, қашпағаным дұрыс еді. Заттарым жабылды еще. Сындыра алмаймын. Сындыра алмаймын мен, короче. Эх, не істеймін, жатайды. Так, мә, сәбіз бен свекла әкелдім. Жейсің соны. Ой, сәбіз бен свекла. Ай, морковь. Отыратын орным жоқ. Отырайын төсектің аяғына. Нем, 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 нем. Бұл саған бір күнге жету керек. Бір күнге. Ё-моё. Шоқып бергел. Ой, не болды тағы? Ой. Жүр. Ой. Nerede отыр? Сен осы жерде 3 жыл болдың, ал енді сен боссың. Ал енді сен боссың. Ура! Ура, мен шығарсам болады ғой, иә? Болады. Ура! Е! Е, ура! Ой, жаным жоқ кетті. Ха! Қаш, менің үйім қаяқта еді? Кеттім үйіме. Жүгі. Деп ойлаймын. Лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Егер менің даусым өзгеше болып тұрса, мән бермей ақ қойыңыздар. Ол мен кішкене ауырып тұрмын. Ал сіздермен болған мен, Ислам Кизет. Сау болыңыздар, достар. Тікін тікін.